Assalomu alaykum, hurmatli professor o'qituvchilar. Bugun sizlar bilan ko'pchilikning savollari bo'yicha professor o'qituvchining AC indeksini ko'taru bo'yicha, siltimalar sonini ko'paytiru bo'yicha seminar o'tamiz. Video roligimizni sizlarga ushlaymiz. Agar videomiz ұнаған болса, подписация түймесін, һәм басқаларға жеткеру көбірек аудитория жинау үшін группаны подписация бөлімін бассаңыз, лайк түймесін бассаңыз, қуанышты болар еді. Бүгінгі видеороликімізде сіздермен профессор оқытушының өзінің, демек, ілми жұмысларының тізімін жарату мақсатқа муафық мақалаларда жазылған референс бөліміндегі мақалаларға сілтемелері берілген мақалалар тізімі сияқты. Де сілтемелер бір мақалаларымыз жайластырсақ, мәселен, Көсекеев пен Балташевалар мен өзім мақалаларының тізімін келтіріп қойыппын. Егер бұндай қылып профессор оқытушылар өзінің базасын жаратын болса, мақалалар банкасын жаратын болса, әдебиетшілерді сілтемелер беруде һәм басқа профессор оқытушыларға ұсынуға жұда қолайлы. Себебі басқа профессор оқытушыларға мақалалар жазғанда оларға пайдалануды ұсыныс етсек, бұл мақсатқа муафық. Себебі 5, 6, 7, 10 адам бір профиль бойынша, бір тарау бойынша ілми жұмысларды алып барғанда, бірінші нәубетте өзінің кафедрасында, өзінің факультетіндегі, өзінің департаментіндегі мақалалар зерттеу жұмысларын, демек, көріп шығады. Соның үшін бірінші нәубетте өзіміздің таныстарға, басқа университеттегі профессор оқытушыларға ұсынсақ болады. Егер мақала жазу дамында, демек, сілтемелер қалай берілетінін көру үшін бірінші, демек, өзіміздің профилімізге кіреміз. Демек, ең-ең шыққан мақаламызды мәселен, жылдары кесімінде көрсек, ең-ең шыққан мақаламызды көрсек, агротуризм бойынша пандемия шарты. И оған сілтемелер беру, демек, көрінісілері шығады. Мысалы, Ситтервуд деген бөлімін бастасақ, демек, АПА, American Psychological Association деген форматта жазсақ, копиялап аламыз, һәм өзіміздің жаңа мақалалар банкамызға жайластырамыз. И мысалы, бұдан қалай пайдаланамыз? Енді мақалалар тізімін жайғастырдық. Бұдан қалай пайдаланамыз? Мәселе, агротуризм, профайл мақаламызға кіру үшін үстін басайық. Мәселе, электронды версиясы бар. Әм журналға премьер кіреді. Тұрдан тұрып, PDF форматын көруін кәнетіне енеміз. Әне, осы журналдан, мәселен, басқа бір автор, мәселен, кафедрамыздан бір профессор оқытушы, осы тарау бойынша ілми жұмыс істеп жатқан болса, мәселен, осы мақаладағы пікірді сілтеме беру үшін, я болмаса, осы мақаладағы бір абзацты, бір гәпті, я болмаса, келтіретін болса, оған пікір білдіретін болса, мақаласына копиялап алу мүмкіндігіне ие. Һәм оны өзінің, мәселен, жазып отырған мақаласына, мәселен, мақала жазып басылады деген мәселе. Темасын жазамыз, абстрактын жазамыз, кейвордсын жазамыз, мақала интродакшн басталған болса, интродакшн басталған болса, мәселен, мына бір сөзді кірттік, мәселен, гәтті, мақалада. Мақаланы кірттік, әм бұл жерге сілтеме береміз бірінші әдебиетті. Әм төменіне референс бөліміне, референсіз бөліміне бірінші әдебиетті кіртеміз. Бұғана алғанымыз, демек, сілтеме беру форматы. Как ситтировать дегенге кіреміз, әм адым дейтсін. Дегін кіреміз. Демек, референс бөлімінде жазылды. Әм, АПА форматында жазылды. АПА форматында жазылды. Демек, референс бөлімінде
Бұл жерге қосымша рәуіште осы мақаланың электрон адресіне кірту мүмкіндігіне иеміз. Турдан туры, егер қалай мақаламызды адам кейінгі шығарып отырған мақаладағы әдебиеттер бөлімінде қайырынан алынды деген сөзді табу үшін, демек, мақаланың өзінде де, референс бөлімінде де келтірсек, мақсатқа мұвафық. Себебі, егер ол электрон журналдан шығатын болса, турдан туры басатын болса, осы мақалаға кіру мүмкіндігіне ие һәм бұл мақаланың да аудиториясының кеңеюіне себепші болады. Сондай-ақ, және бір мәселе, айта кететін нәрсе, мақалалардың арасында рус тілінде жазылған форматта мақаланың аты жазылған болуы мәселе. Карантин шарайатында и гроссер. Еке болмаса, мәселен, орысша жазылған мақалаға сілтеме беру үшін, мәселен, версияларын көреміз. Һәм, как цитировать деген жеріне барамыз, копиялап аламыз. Копиялап алғаннан кейін, транслитерация деген бөлімге кіреміз. Transliteration online.ru орысшасын жазамыз, һәм латин алфавитіне көшіріп береді. Яки болмаса мақаланың инглиз тіліндегі форматын жазу мүмкіндігіне иесі. Һәм бұны копиялап жаңа референс бөліміне қоямыз. Һәм бұны екінші әдебиет сипатында бұл мақаладан көргеніңіздей мақаланың электрон версиясына кіру мүмкіндігіне иесіз. И копиялау оқу мүмкіндігіне иесіз. Сибир Ленинка деген сайтта жайласылған, һәм бұны көру мүмкіндігіне иесіз. Һәм мақаланың астында бұл жерде көргенімізге болады, как цитировать сайт әз деген жерінде ме, бұл мақаланың электрон версиясының өзінде латин алфавитінде жазылған и инглиз тілінде жазылған сілтеме беру көрінісі ем көрсетілген. Бұны ем электрон версиясы сипатында референс бөліміне, ялмаса журналдың сайтын, ялмаса базаның сайтын кірту мүмкіндігіне иесіз. Һәм демек, мына жерге сол жерден бір әдебиетті параграф ялмаса сөз кіртсек, екінші әдебиет сипатында бұл жерге кірту мүмкіндігіне иесіз. Дұқатларыңыз үшін рахмет. Бүгінше осылар.